электр энергиясы туралы заңға өзгерістер енгізілді құжаттың көздегені электр тасымалдайтын компанияларды әрілендіріп, шығында азайту болатын бұл шаралар тұрғындарға арзан электр қуатын беруді мақсат еткен заң жобасын ұсынған энергетика министрлігі депутаттар алдында электр энергиясы арзандайды деп өде берген алайда ол орындалмады мәжіліс депутаты шакир хахазов премьер министрдің атына осындай савал жолдады оның айтуынша сараланған тарифті алып тастағаннан кейін тұрғындар да кәсіпкерлер де шығынға бат отыр ночью была азаматтар бұрын түнде киловаттына төрт теңге кәсіпкерлер бес теңге төлейтін қазір 24 сағат бойы он үш теңге заңды тұлғалар он алты теңге төлеуге мәжбүр бұл коммуналды төлемдердің және нан бағасының өсуіне әкеліп отыр сондықтан да үкіметке тарифті сеткаға өзгерістер енгізуді сұраймыз